Биыл Қазақстандағы экологиялық педагогика ғылымдарының негізін қалаушы Нұрғали Сарыбековтің туғанына 90 жыл. Саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған профессор, оқытушының шәкірттері де еліміздің әр облысында еңбек етіп жүр. Осы орайда бүгін академиктің өзі тұрған үйінде мемориалдық тақта ашылды. Естеліктерді айтылды. Сюжетке зер салсақ. Экология, табиғатты қорғау аясында Қазақстанға танылған Нұрғали Сарыбековтің биыл 90 жылдық мерейтойы. Еңбек жолын ең алғаш ұстаздықтан бастаған профессор. 1969 жылдан 1998 жыл аралығында Тараз қаласындағы жоғары оқу орындарында еңбек еткен. Осы орайда педагогика ғылымдарының докторы тұрған үйге мемориалдық тақта қойылды. Әкем ең алдым ұстаз болды ғой. Әкем енді біздің сана сезімізде көптеген құндылықтарды қалыптастырды. Әкем айтатын, ең алдымен адам бол. Одан кейін маман бол, одан кейін аман бол деп. Әкемнің екінші аты айналайын болған. Айналайын деген біз кезінде кітапта шығардық. Әкем енді, мысалы, 10 сөз айтатын болса, оның біреуі міндетті түрде айналайын. Дүкенге келе кішіде айналайын деп басын сипап бетіне сүйе беретін. Ескерткіш тақтаның ашылуы дөңгелек үстелмен жалғасын тапты. 340 ғылыми еңбектің авторы Нұрғали Сарыбековтің экология саласы бойынша 10 кітабы жарыққа шыққан. Ол 30 жылдан аса Жамбыл жерінде ұстаз болған. Басқосуда академиктің жазған ғылыми еңбектері жинағының тұсауы кесіліп, естеліктер айтылды. Ағамыз институт бітіріп, мұғалім болып келді. Сонда экология деген сөзді біз білмейтінбіз. Бірақ оқушыларман бізбен сөйлескенде ылғи табиғатты айтатын. Археологический экспедиция сияқты барып раскопка жасайтынбыз. Сонда өзі жас болса да, жас мұғалым болса да ғалым кісі еді. Менің осы дәрежеге жетуіме және ғылыми жұмыстармен айналысуыма уақытысында бізге дәріс баяндар беріп отырған Нұрғали Сарыбековтің өсиеттері, нақты берген ғылыми кеңестері, солардың бәрі үлкен дәнекер демеу бола білді. Мен алғысымды білдіргім келеді. Нұрғали Сарыбеков ағамыз бен Жібек апайымыздың екеуі қол ұстасып, кәдімгі өскелең ұрпақ, өскелең мамандарға керемет-керемет айтқан ұстаздық өсиеттерінің барлығы қазіргі жастарға да менің ойымша үлкен демеу дәнекер болады. Ғалымның хаты жақсының аты өлмейді. Иә, саналы ғұмырын оқу білім, ізденіс пен шәкірт тәрбиелеуге арнаған Нұрғали Сарыбеков есімі қашанда құрметке ие. Ардақ Сапибулла, Ермек Кеншінбек, Айқын Ақпарат.